басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей, армысыздар. Семей қаласының әкімі Ермак Салимов кейбір үйлердің Ертіс өзеніндегі мұзды жару кезінде сынған терезелерін салып беретін мәлімдеді. Шығын есептеліп жатыр. Мұзды жармасақ, бұдан да зор қауіп төнереді. Бір-екі күнде қаржы мөлшерін есептеп, зардап шеккен тұрғындардың мәселесін шешеміз дейді әкім. Осы жағдайдан құлағдар болған меншікті тілшіміз бұл жағдайды бұдан да былай назарда ұстайды. Семейде су тасқынының салдарымен күрес жалғасуда, зардап шеккен көшелер мен аулаларды құрғату қарқынды жүріп жатыр. Әзірге соңғы ақпараттар бойынша 50 тұрғын үй әлде су астында қалуда. Төтенше жағдаймен танысуға келген облыс әкімі Даниал Ахметов барлық шығындар толық өтелетінін, ол үшін арнайы комиссия жұмыс істейтінін айтты. Алғашқы көмек ретінде облыстан 70 миллион теңге алдағы дүйсенбіде Семей қаласына аударылады. Ертістегі су деңгейі 277 сантиметр болып тұрғанын айта кетейік. 3-4 күн ішінде суды біз жоямыз. Содан кейін сіздермен бірге қазір мен енді қоғамды көтеріп, бірге осы үйдерді тазалаймыз. Содан кейін сіздермен бірге комиссия болады. Ол енді санап жерет. Қаншама құрылысы жұмыс осы жерде біз істеуіміз керек. Соны бізге бірге істейміз. Шығыс Қазақстанда кәсіпкерлікті қолдау картасына 71 жоба енген. Олардың жалпы құны 10 миллиард теңгеге жуық. Бүгінге дейін 43 жоба іске қосылып, жемісті нәтиже беріп жатыр. Әсіресе еліміздегі теңдесіз энергия үнемдеу жабдықтарын шығаратын кәсіпорынның жөні бөлек. Инвестиция құны 1 миллиард теңгеден асады. Зауытта жылына 3 миллиард теңгенің өнімі шығарылады. Әріптесім Мерей Мұратханқызының материалы. Трансформатор, конденсатор сынды электр құрылғылар шығарылатын бұл кәсіпорынның бүгінгі күндері жаңа тыныс ашылған. 60 жылдық тарихы бар зауытта мыңнан аса өнім түрі шығарылады. Өндіріс ошағы түгелдей автоматтандырылған жүйеге көшпек. Үндістан, Жапония, Америкадан алынған заманауи жабдықтар арқасында өнімдердің сапасы артып, өнімділік көрсеткіші еселенген. Бұрын конденсаторларды көбінесе полуавтоматический станоктармен жасайтын. Қазір десек, осы Optima 500 станогы бүкіл операцияларды автоматический режиммен жасайды. Кәсіпорында бұған дейін 3000 жұмысшы болған. Заманауи жабдықтардың мүмкіндігі адам күшін көп қажет етпейді. Ольга Грибенкованың зауытта жұмыс істегеніне 5 жылдан асқан. Білікті маман соңғы үлгідегі жабдықтарды ұршықша үйреді. Бұл құрылғы жаңа болғанына қарамастан өте жеңіл, оңай басқарылады. Бұрынғыға қарағанда қазір жұмысымыз ыңғайланды. Барлық шараларды құрылғының өзі тындырады. Секцияларды орайды, сынап, конденсаторды жинауға дайындайды. Жергілікті кәсіпкерлікті қолдау картасына енуі кәсіпорынның қайта жаңғыртылуына сеп болды. Облыстағы тағы 70 жоба осындай мүмкіндікке ие. 2018 жылға 9 жоба іске қосылады. 1000 жұмыс орны ашылады. 2022 жылға дейін көлемі 384 миллиардқа жететін 28 жоба қосылуы тиіс. Еліміздегі бірегей кәсіпорын өнімдері ТМД елдерінде сұранысқа ие. Өскемендік конденсаторлар Қазақстандағы машина жасау, металлургия, мұнай-газ саласында ұдайы қолданылады. Мерей Мұратханқызы, Аслан Төлеп, Өскеменнен, Хабар 24. Жақан жаңалықтармен жалғастырайық. Ливияның оңтүстігінде ұшқышсыз басқарылатын израильдік аппарат апатқа ұшырады. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Тыңшылыққа арналған құрылғы Барашит пен Битианун елді мекендері арасында жерге құлаған. Алдын ала дерек бойынша апатқа техникалық ақау себеп болған. Израиль әскерлері әзірге аппараттың қандай мақсатта қолданылған туралы тіс жармай отыр. Бірақ қандай да бір құнды ақпараттың жария болмағанын алға тартты. Қазір осы оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Еске сала кетейік, Израиль мен Ливандық Хизбулла арасындағы соңғы шайқас 2006 жылы болған еді. Израиль мен ақш тарапының ойынша Иран бұл топқа қаржылай көмек беріп келген. Дәлірек айтқанда, ресми Тегеран Хизбуллаға зымыран шығаратын зауыт салуға көмектескен көрінеді. Ал дүние кезек Ресей мен өзге елдер арасында белең алып тұр. Мәскеу Ұлыбританияның 50-ден астам дипломатын кері қайтарады. Ресей сыртқы істер министрінің өкілі Мария Захарова осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, бұл қадам Мәскеудің ресми Лондонға берген жауабы. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін Ұлыбритания 23 ресейлік дипломатты персона нон грата деп жариялап еліне қайтарған еді. Бұл дау-дамай басты барлау басқармасының экс-қызметкері Сергей Скрипаль
мен оның қызының улану ісінен басталды. Лондон Мәскеуді бұл іске қатысы бар деп айыптаққан, ал Ресей тарапы өзге тағылған кінәні мойындаудан бас тартып отыр. Корея Халық Демократиялық Республикасы алдағы екі олимпиадаға да команда қосады. Солсы Корея басшысы Ким Чин Ын Халықаралық Олимпиада комитетінің президенті Томас Бахпен кездесу кезінде осылай деді. Басқосуда Ким Чин Ын Бахқа алғыс айтып, оны еліне қонаққа шақырды. Еске сала кетейік, солсы Корея биылғы қысқа олимпиадаға қатысқан еді. 22 адамнан тұратын делегация кешенді сынның салтанатты ашылу кезінде оңтүстік Корея мен бір туасында шығып, дүние жүзіне жылылық сыйлаған еді. Кездесу жемісті өтті деп айталамын. Біз бірнеше келісімдерге қол қойдық. Солтүстік Кореяның Олимпиада комитеті 2020 жылы ұйымдастырылатын Токио ойындары мен 2022 жылы Пекинде өтетін қысқа олимпиадаға қатысатынын айтты. Ташкентте әлемде теңдесі жоқ ерекше музей бар. Онда остан тура бір ғасыр бұрын шығыстың жойын жолымен жүйткіген паровоз тұр. Аспан астындағы ретро мұражайдан одан бөлек Орта Азияның тарихынан сыр шертетін сан алуан темір жол машиналары қойылған. Тіпті Қоқандағы ең алғашқы балалар поезда сонда сақтаулы тұр. Тақырыпты бумен жүретін көне отарбаларды көзбен көріп қайтқан тілшіміз сабақтайды. Ташкенттегі мұражайға қойылған жәдігерлердің ішіндегі ең құндысы мына паровоз дейді мамандар. Өйткені бұл шығыс пен батыстың арасында тоқтаусыз 51 жыл қарапайым халыққа қызмет еткен екен. Тіпті кешегі соғыс жылдары да жүріп тұрған. 1935 жылы Харьков қаласында құрастырылған паровоздың бойында мың аттың күші бар. 65 шақырым жылдамдықпен жүреді. Тіпті сол жылдары Сталиннің өзі талай рет бұл поезбен қатынаған екен. Мұражай 1989 жылы Өзбекстан темір жолының 100 жылдығына арнап ашылған. Мұнда 23 паровоз бен 17 тепловоз және әртүрлі темір жол локомотивтері қойылған. Олардың барлығы бір кездері Өзбекстан аумағында тұрақты жүріп тұрған. Тонналап көмір мен бөшкелеп су болмаса, орнынан қозғала алмайтын темір жол машиналарының кейбірі әлі күнге дейін жүйткуге жарамды. Музейімізде ең көне, яғни 1914 жылы жасалған паровозымыз бар. Оны Қошақан деп атаған. Ал соңғысы 1982 жылы жасалған жолаушылар тепловозы. Музейдегі құнды жәдігерлерге қарап, Орта Азияның шойын жол тарихын бағамдауға болады. Бұндай мұражайдың әлемде теңдесі жоқ. Ал мұны алып паровоз ұстатпайтын кек алушылар киносын түсіргенде пайдаланылған екен. Әр жәдігердің өзіндік тарихы бар. Шығыстағы ретро мұражайды тамашалап жүрген туристтер де таңданысын жасырмады. Менің атам Англияда темір жол саласында жұмыс істеген. Талай рет алып машиналармен қыдырғаным бар еді. Бұндай паровоздар бізде де болған. Жастық шағымды еске түсірді. Музей Ташкенттің бір керемет жері екен. Мұражайда темір жолшылар пайдаланған түнгі шамдар мен телефон, басқа да 55 түрі жәдігер сақталған. Отарбалардың арасында Ресей мен Германия және ақшта жасалғандары да бар. Ал қазандықпен үлкен доңғалақты поездар бүгінде көпшіліктің сүйікті орындарының біріне айналған. Ауқымды жерде алып жатқан мұражайға келушілерді жан-жағы ашық вагондармен алып жүріп таныстырады. Қанат Жүнісбеков, Зафар Халил, Ташкент, хабар 24. Киевте Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіздік дәуірі атты кітабының тұсаукесері өтті. Шараға елде тіркелген дипломатиялық корпустың, қазақ диаспорасының, қоғамдық саяси және іскер топтарының Украина министрліктері мен ведомстволарының өкілдері қатысты. Украина мен Молдовада Қазақстан елшісі Самат Ордабаев кітапта қазақстандықтардың дамытудың тетіктері мен негізгі ұсынымдарын жазылғанын атап өтті. Тұсаукесерде Украина сыртқы істер министрінің бұрынғы орынбасары Владимир Хандугой мен Украина ұлттық ғылым академиясының вице-президенті профессор Сергей Пирожков баяндама оқыды. Бұл кітаптың Украина үшін де маңызы зор, себебі біз Қазақстанмен бір кезеңде тәуелсіз болдық және бұл елдің мемлекет болып қалыптасуда тәжірибесі зор, дейді сарапшылар. Сонымен қатар Украинада Қазақстан елшілігі елбасының жолдауымен 5 әлеуметтік бастамасын украин тілінде таныстырды. Бүгін шынымен де ерекше күн болды. Кітап туралы қысқаша айтып өтсем, оның жалпы мазмұнын, оның атауынан ақ білуге болады. Басты сөз тәуелсіздік. Сөз жоқ, кітапта Украинаға үлгі боларлықтай мол тәжірибе мен түрлі ақпарат, нақыл сөздер қамтылған. Экономикалық тұрғыдан қысқа уақытта ең дамыған 20 елдің қатарына ену үлкен жетістік. Сондықтан біз Қазақстан тәжірибесін мұқият зерттеуіміз керек. Я думаю, что это
книга. Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі Қазақстанның тәуелсіздік жылдардағы дамуын қорытындылаған кітап деп ойлаймын. Мұнда мемлекеттің қалыптасуы мен оның бастауы, дәстүрлер және ең бастысы болашаққа арналған жоспарлар жазылған. Сонымен қатар бұл Нұрсұлтан Назарбаев белгілеген Қазақстанның стратегиялық мақсаттарын баяндайтын кітап. Менің ойымша, еңбек Украина үшін де өте маңызды. Өйткені біз бір мезгілде тәуелсіз даму жолына шыққан елміз. Алматыдағы Республика сарайында қазақтың көрнекті ақыны жарасқан Әбдірашевтің туғанына 70 жыл толуына орай еске алуға арналған поэзия кеші өтті. Жалынды жырлармен қазақ поэзиясында өзіндік өрнек салған ақиқ ақын бар қабілет қарымын ұлт әдебиетінің өркендеуіне арнады. Оның қаламынан дала сенің ұлыңмын, найзағайлы жас, құлпытас, парасат пен парыз сынды жыр жинақтары мен сын мақалалар туған. Ақын әрі аудармашы қазақ әдебиеті жалын жұлдыз басылымдарында өнім еңбек еткен. Поэзия кешінде ақының өлеңдері оқылып, ет жақын туыстары мен қаламгерлері ақының азаматтық болмысы мен өмірі туралы естеліктер айтты. Еске алу кеші эстрада жұлдыздарының концерттік бағдарламасына ұласты. Жарасқан Әбдірашев тоқетерін айтқанда Ақбұлақтардан бастаған дала сенің ұлыңмын деп айталған ұлы жүректі ұлы ақын. Вагнердің вертюрасы, Прокофьевтің скрипкаға оркестрмен орындауға арналған туындысы және Шубертің симфониясы. Классикалық өнерді құрмет тұтатын үйлерді тұрғындары әрі қонақтары бүгін келісті орындаушыға тап болған керемет шығармалар тыңдады. Қазақстан орталық концерт залындағы концерт жұрт көңілінен шыққан анық. Қазақ елінің ұлттық өнер университетінің 20 жылдығына арналған шараның бағдарламасы талғамы биік, тыңдармандарды бейжай қалдырмаған анық. Халық әртісі Хайманы Мұсақожаеваның жеке орындаушылық шеберлігі, ол басқаратын орындаушылар академиясы ұсынған шығармалар шоқтығы биік болды. Дирижерлік жасаған әлемге танымал маэстро Михаил Ировский. Мынау концертке біз шақырдық өте белгілі үлкен ұстаз Михаил Юровский Алманиядан. Сол Михаил Юровский бұрын Москвада Станислав Немирович Данченко театрда істеген, кейін көп шәкірттер шығарған. Содан да ол мынандай үлкен дарынды Геннадий Рождественский сияқты өзі дирижер. 2018 жылдың Қазақстан аруы анықталды. 16 жасар атыраулық бойжеткен Альфия Ерсайын сулар байқауының жеңімпазы атанды. Осылайша алтын тәжиесі бірқатар жарнамалық келісім шартқа және әлем аруында ел намысын қорғауға мүмкіндік алды. Альфия 3 миллион теңге ақшалай сыйлығын қайырымдылыққа жұмсамақ. Әдетте жаңа жыл мерекесінде өтетін бұл байқаудың финалы биыл алғаш рет наурыз айында ұйымдастырылды. Айта кетейік, сайыс соңында Альфиямен бірге тағы 4 қатысушы өнер көрсетті. Олар 18 жастағы алматылық Сабина Әзібаева, астаналық 19 жастағы Маймуна Күлкешева мен қарағандылық Екатерина Дворецкая және семейлік 17 жастағы Динара Баймұратова. Жеңіске жеткеніме өте қуаныштымын. Мен осы жеңіс үшін талпындым, өзіме мақсат қойдым және сол мақсатыма жеттім. Ең алдымен Алланың арқасында, сонымен қатар осыдан кейін ата-анамның арқасында мен осы жеңіске жеттім деп ойладым. Әрине, мисс Мира байқауына бару мен үшін өте үлкен мүмкіндік, сонымен қатар бұл жауапкершілікті талап етеді. Қазақстанды мисс Мирада өте жоғары деңгейде көрсетемін деген ойдамын. Бүгін Қазақстан футбол біріншілігін үшінші тур ойындары одан әрі жалғасады. Қарағандының Шахтері Астана аренасында Талдықорғанның Жетісуын қабылдайды. Кеншілер қаласындағы стадион маусымға дайын емес, сондықтан матч елордаға ауыстырылды. Ал Қызылжар өз алаңында тобыл мен күш сынасады. Үшінші тур кездесулері кеше басталған болатын. Астана Қызылорданың Қайсарымен кездесіп 2-0 есебімен жеңіске жетті. Алаң иелерінен Патрик Тумаси мен Роман Мұртазаев мергендік танытты. Ақтөбе Шымкентте Алматының Қайратымен тең түсті, есеп 1-1. Оралды Ақжайығы Ақсайда Павлодардың Ертісін ұтты, есеп 1-0. Гол соққан Иван Антипов. Атырау өз алаңында Шымкенттің Ордабасынан жеңіліп қалды. Матчтағы жалғыз голды Абдуллай Диакеті өз есебіне жасты. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.